Елорданың екі тұрғыны есірткі құралдарын таратқаны үшін 8 және 18 жылға бас бостандығынан айырылды. Қаржы мониторинг агенттігі анықтағандай, олар психотроптық заттарды ақштан аса ірі мөлшерде жеткізіп сақтаған. Тексеру кезінде кедендік бақылау аймағындағы уақытша сақтау қоймасынан жалпы салмағы шамамен 1 келі болатын гашиш тәркіленді. Айыпталушылардың бірінің пәтерін тінту кезінде есірткі құралдары, сондай-ақ ораушы материалдармен таразы табылды. Сот шешімімен істің екі қатысушысы кінәлі деп танылып, орташа қауіпсіздік колониясында жазасын өтейтін болады. Сотқа дейінгі тергеу барысында жүргізілген мониторинг нәтижелері Қазпошта акционерлік қоғамы қалалық филиалдарының бірінде сол алушылардың атына тағы бір сәлемдеменің бар екендігі көрсетті. Сәлемдемеде жалпы салмағы 7 граммнан асатын күшті психотропты зат тетрагидроканнабинол және оның изомерлері табылды.